Біздің бабамыз Байзақ Мамұтов, Ұлы Отан соғыс ардагері. Төлебе ауданы Зертас ауылында 1924 жылы дүниеге келген. Байзақ бабамыз соғыс басталғанда 18 жаста болған. Бір жыл колхоздың жұмысына араласып, 1942 жылы туған ағасы Өмірзақ екеуі соғысқа аттанды. Алдымен пулеметчік даярлайтын курсынан өтіп, Сталинград майданына араласқан. Байзақ бабамыз неміс фашистеріне қарсы тұрып, 2 рет ауыр жарақат алған. Айданның алғы шегінде жүріп, жараланған ер мінезді, қазақтың қайсар баласы, біздің Байзақ бабамыз соғыс аяқталғанша табандылықпен күресті. Сталинградты жаудан азат еткеннен кейін 1943 жылы Украина, Румыния, Венгрия, Югославия және Австрияның неміс фашистерінен босатуға қатысқан. Жеңісті Вена қаласында қарсы алып, 1947 жылы елге оралады. Ағасы Өмірзақтың да туған жерге аман-есен табаны тиеді. Екеуі де ұзақ жылдар бойы колхозда жемісті еңбек етіп басшылық қызметтер атқарған. Өмірзақ бабамыз 1991 жылы дүниеден кетті. Майдан алаңы мен ауыл амандығын байланыстырған сарғайған хаттар ардагер бабамыздың ұрпағы үшін баға жетпес құнды дүниеге айналған. Елбасымыздың қолынан ерен еңбегі үшін медальмен марапатталды. Байзақ бабамыз Зәбен әжемізбен 4 ұл 6 қыз тәрбиелеп, немере шөбере шөпсек сүйді. Біздің Байзақ бабамыз соғыс туралы бізге көп әңгіме айтатын. Біз Байзақ бабамызға құлақ түріп отыратынбыз. Әлем баяғының 19 күні түнде атакыға шығарды. Біреуді біреу көрмейді қараңды. Әлем кімнің атып атқан, кімнің не атып атқан адам біліп болмайды. Әлемді жағы түшімізден өтіп өтіп баратқан танкілерді. Танымаймыз кімдікі, түн қараңғы, сонан бір 3 километрде жүргенден көйін сөзді жағы Румынияның армиясы бар екен. Олар шынас берелмай жағы тастап абороны қашты ғой. Бірге көрген қиын қыстау заманның тыл ардагері Бейшекіл әжемізде еске түсіреді. 11 жаста болсақ та соның үлкендердің қызметін істедік қой шамамыздың келгенше. Ора қор десе ора қордық, бидай пішен жина десе пішен жинадық, арбаға арттық оны. Осы жауынгерлерге аш болмасын, әйтеуір аман есен жерімізді, елімізді қорғап, аман есен елімізге оралсын деп қолғабымызды да, астығымызды да өзіміз түнде ұйықтамай күндіз түні шешелеріміз жіберіп берсе оны қолғап тоқып, шапкі тігіп, желетке тігіп, аяқ киім айтеуір бар жақсылығымыздың бәрін жіберіп бірдік, айтеуір жауынгерлеріміз жаурамасын, аман есен халқымыздың несін қорғасын деп. Жан алысып жан беріске талай шайқастарды басынан кешірген Байзақ бабамыз туған жердің топырағын басуды бұйыртқан тағдырына риза болды. Байзақ ақсақал жастарға ақыл кеңесін айтудан, батасын беруден жалыққан емес. Әр уақытта жақсылықта бас қосып, сіз біздеп бұдан да жақсы абыройға жете берейік, ойнап күліп жүре берейік. Аллаху акбар. Байзақ бабамыз 2018 жылы 100 жасқа келіп дүниеден өтті. Бабамыздың берген ақылы, махаббаты, тәрбиесі мәңгі бізбен бірге. Байзақ баба, сіз біздің мәңгі жүрегіміздесіз. Біздің парызымыз бұл күнде есте сақтау. Сіздердің арқаларыңызды бейбітшілікте, тәуелсіздікте бақытты өмір сүріп жатырмыз. Әрдайым сіздерге бас иеміз.